Өскелең жас ұрпаққа қосымша білім беру мен сауықтыру еңбектерін ұйымдастыру мақсатында қаламызда жас натуралистер станциясы жұмыс жасайды. Бұл станцияда оқушылар жасыл табиғат әлеміне ене отырып, экологиялық білім және патриоттық тәрбие алатыны сөзсіз. Қаламыздағы жас натуралистер станциясының 65 жылдық тарихы бар. Әрбір келемдеушілерге есігі ашық жас натуралистер станциясында арайлы таң бағдарламасы қонақта болды. Бүгінгі қалалық жас натуралистер станциясының негізгі мақсаты балалардың осы бос уақытын тиімді пайдалануға, табиғатты жанашырлық қамқорлыққа алуға, оның ішінде жануарларымызға, өсімдіктерімізге зерттеу жұмыстарын жүргізу мақсатында ұйымдастырылып отырмын. Қызмет атқарамыз. Жалпы негізі осы қалалық жас натуралистер станциясы осы орайда біздер енді экологиялық биологиялық бағытта болғандықтан 24 үйірме жұмыс жасап 630 оқушы қамтылып отыр. Қазіргі біздің барлық іс-шараларымыз бақытты балалық шақ мәңгілік ел кепілі жоба аясында барлық іс-шараларымыз ұйымдастырылып отыр. Сабақтың түс уақытында балалар келіп ішке осы станциямызға келіп осы жануарларды өздерінің ұнаған өздерінің берілген ұнаған жануарларына келіп олар осы күтіп баптайды, су тамағын береді. Оқушыларымызға осы үйірме мүшелерімізге өте қызық. Жас натуралистер станциясында тасбақаның төрт түрі, теңіз шошқасы, үй қояндары, бүркіт, көгершін, балықтар және тағы басқа жануарлар сан алуан. Оқушылар өздерінің қызығушылығымен әрқайсысы сол жануарларды зерттеп бағып қағуда. Сонымен қатар сауықтыру еңбегі мен шаруашылық жұмыстарында оқушылар өсімдіктерді егу, сүйрету, көшеттер отырғызу, оларды суару, топырақтарын қопсыту, өнімді ысырапсыз жинау, тұқым алу және тұқымды сақтау агротехникасымен танысып қана қоймай, еңбек етуге дағдыланады. Осы орайда балалармен сұхбаттасуды жөн көрдік. Маған бұл станция табиғатымен, табиғатқа қамқорлық жасау және табиғатқа көбінесе пайдасын тигізу жайлы болғандықтан маған ұнайды. Адамдарға өте таза табиғат, табиғи ауа, тағы да тазалық және мейірімділік береді. Маған жануарларды бағып қағдау және де олардың тілін түсінуге, мейірбан болуға үйретеді. Бұның аты аягөз. Аягөз өте сүйкімді және ол алғашы бутылкеде сүт ішкенде ол өзінің туғаны қарагөзді жақсы көреді. Бұл станция өте көңілді, бос уақытымды мен бұл жерде өте жақсы өткізе аламын. Мен үшін бұл станция мейірімділікке үйретті. Түрлі зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Ресей Федерациясы Самара облыстық экология-биология орталығы ұйымдастырған халықаралық табиғат айнасы балалар шығармашылық байқауына Ақтөбе қалалық жас натуралистер станциясының 20 үйірме мүшелері қатысты. Шығармашылығы бар оқушыларды қолдау мақсатында қалалық жас натуралистер станциясынан кептерлер әлемі, жасыл бұрыш, занимательная микробиология, табиғат және біз зоология әлемі үйірме мүшелері қатысып, жүлделі бірінші, екінші және үшінші орындарға ие болды. Жеңістеріңіз құтты болсын!